Құрметті көрермен, назарларыңызда жаңалықтар студияда Жамбыл Зинолла. Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігі елімізде коронавирус індетін жұқтырған тағы 10 жағдай тіркелді деп хабарлайды. Қауіпті вирус Нұр-Сұлтан қаласында 5, Ақтөбе облысында 4 және Түркістан өңірінде 1 адамдан анықталды. Бүгінгі дейін коронавирус жұқтырғандардың жалпы саны 1480-ге жетті, 285 науқас емделіп шықты, 17 адам қайтыс болды. Түркістан облысында қауіпті індет жұқтырған 4 адам анықталды. Бұл жолы 90-шы жылға Түркістан қаласының тұрғынынан табылған, ол Жетісай ауданында болып келген. Сондай-ақ 1992-шы жылға Сайрам ауданы Көлкент ауылдық округі Қосбұлақ ауылының тұрғынының да вирус жұқтырғаны белгілі болды. Одан бөлек 1981 және 2007 жылғы Ордабасы ауданы Бадам ауылдық округінің тұрғындарынан да COVID-19 инфекциясы анықталды. Аталған азаматтар коронавируспен ауырып жатқан науқаспен жақын байланыста болған. Барлығының жағдайы қанағаттанарлық, шағымы жоқ. Вирус жұқтырғандар қазіргі уақытта оқшауланып, тиісті ем қабылдауда, дейді жауапты сала мамандары. Қазір аталған азаматтармен байланыста болғандар анықталып, оқшаулау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бүгінгі күні Түркістан облысында коронавирус инфекциясын жұқтырған азаматтар саны 53-ке жетті, 1 адам қайтыс болды. Елордада тұтас бір аудан карантинді аумақ деп танылып, қатаң қадағалауға алынған еді. Яғни Абылайхан, Рысқұлбеков, Мүсірепов және Мұстафин көшелерінің ортасындағы аумаққа бақылау күшейтілді. Бүгін екінші тәулік қатарынан тәртіп сақшылары көшеге шыққан адамдар мен көліктерді жіті тексеріп жатыр. Бұл ауданда нөмір 7-ші аурухана орналасқан. Сәйкесінше дәрігер қабылдауына жазылған және осы жерде тұратын адамдар ғана жіберіледі. Ал әскери мамандар залалсыздандыру жұмыстарына кірісті. Бетон кедергілермен және арнайы ленталармен қоршалған ауданда 16 тұрғын үй кешені бар. Маған кеше проблем болды, өйткені мен кеше біліп қойдым жабық екенің. 16-шы сәуір приемға баруым керек еді. Сол кеше телевизордың көрсетті хабарда, что мұнда 7-ші поликлиника карантин деп. Мен бүгін тәртен кеттім, травматологда приемда болдым. Төтенше жағдай кезеңінде мүмкіндігі шектеулі жандарға әлеуметтік көмек көрсетіледі. Жәрдемақылар мүгедектік тобы бойынша белгіленеді. Бірінші және екінші топтағы мүгедектерге арналған арнаулы мемлекеттік жәрдемақы мөлшері 4140 теңге, үшінші топтағыларға 1778, 16 жасқа дейінгі мүмкіндігі шектеулі балаларға 2667 теңге белгіленді. Ерекше күтімді талап ететін баласы бар анаға және бала кезінен бірінші топтағы мүгедектің күтіміне 45736 теңге беріледі. Қайта есептеуді ескере отырып, жәрдемақыларды төлеу 17 сәуірге жоспарланған. Статистикалық есепті уақытында тапсырмаған кәсіпкерлер әкімшілік жауапкершілікке тартылмайды. Бұл туралы Ұлттық кәсіпкерлер палатасы төрағасының орынбасары Ербол Өстеміров айтты. Сонымен қатар осы аралықта төтенше жағдай талаптарын сақтау бойынша басқа тексерістер жүргізілмейді. Ұлттық кәсіпкерлер палатасы бас прокуратура және экономика министрлігімен келіссөздер жүргізіп осындай шешімге келген. Жалпы карантин кезінде жедел штабтарға кәсіпкерлерден 32 000-нан астам арыз шағым түскен. Олардың дені жұмыспен қамту проблемалары, қызметкерлерді ақысыз демалысқа жіберу және жұмыс уақытын қысқарту мен қаржылық жағдайдың төмендеуі. Кейбір кәсіпкерлер еңбек ақы төлеуде қиындықтар бар екенін жазған. Ұлттық кәсіпкерлер палатасы барлық арыз шағымдарды сараптап, ең өзекті мәселе салықтық ынталандыру деген тұжырымға келді. Осы орайда палата өкілі төтенше жағдай кезінде кәсіпкерлерге берілетін салықтық жеңілдіктерді атап өтті. Мемлекет басшысының тапсырмасымен жаңа қаулы дайындалуда, оның ішінде еңбек ақысын төлеу қорынан төленетін салықтар мен әлеуметтік аударымдардан босату туралы тараптар енгізілген. Оның ішінде төлем көзінен ұсталатын жеке табыс салығы, әлеуметтік салық, міндетті зейнетақы жарналары, міндетті кәсіптік зейнетақы жарналары, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруға аударылатын жарналар.
Маңғыстау облысында жедел жәрдем қызметінде 633 адам жұмыс істейді. Барлығы бірдей 2 жалақы мөлшерінде үстеме ақы алатын болды. Осы мақсатқа өңір бюджетінен қомақты қаржы қаралған. Ол бүгін ертең мамандардың банктік есеп шотына түсу керек. Қазір шақыртуларға 46 бригада шығарылған. Айлыққа қосымша ақша бұған дейін мемлекеттен үстеме ақы алған не алмағанына қарамастан беріледі. Тілшіміз Талғат Исламұлының бейнесюжетінен көрейік. Үйге жедел жәрдем шақырған тұрғындар орталық аурухананың қабылдау бөліміне жеткізіледі. Науқастарды кезекшілікте жүрген дәрігерлер қабылдайды. Кез келген сырқатпен күресіп, бірнеше күн жақынын көрмей, жұмыста жүретін кездері жиі болып тұрады. Сырқатқа диагнозың медициналық талдаулардан соң қойылатыны белгілі. Көп жағдайда халаттылар өз басын қатерге тігіп, адам жанына араша түсіп жатыр. Біз бірнеше түрлі науқастармен жұмыс жасаймыз, оның ішінде жаңағы шығып атқан жаңадан аурулар біз контакт жасап жатыр деп толық айта алмаймыз, себебі оны анықтайтын өздерінің анализдері бар. Сүйіспеншілікпен жұмыс жасағандықтан кейін біз бір үкіметтің, я сіз бізге көмектесуге тиіссіз деп қарсы көрсеткіш айта алмаймыз біріншіден. Екіншіден ол мәселелердің бәрін енді қозғап жаңа нақтылап шешіп жатыр ғой. Күні кеше облыстық жедел жәрдем станциясынан шу шықты. Медициналық мекеменің фельдшер санитарлары мен көлік жүргізушілері денсаулық сақтау басқармасы басшылығымен кездесуді талап етті. Олардың айтуынша республикалық бюджеттен бөлінген үстемақы толық көлемде берілмеген. Осы мәселесін айтып, әуесқой түсірілімді әлеуметтік желілерге жүктеп қойды. Біз ешкімнен көмек, қарыз сұрап тұрған жоқпыз, өзіміздің еңбегімізді талап еткіміз келеді. Қауіпті жұмыста мына ел шетінен келіп жатқан індет, коронавирус, КВИ деп айтамыз. Сонда жұмыс жасап жүрміз, өмірімізді қауіпке тігіп, біреуге 30 мың, біреуге 20 мың, ол не болады ол? Көпшілік қойған осы сұрақтарға жауап іздеп басқармаға жүгіндік. Түсінгеніміз, өткен айдың жалақысына үстемақы жедел жәрдем қызметкерлерінің шақырту карталарына сәйкес төленген, яғни нақты атқарылған жұмыс уақыты ескерілген. Егер наурыз айында әрбір қызметкер 140 сағат жұмыс істеу керек болған болса, егер нақты ол 40 сағат жұмыс істеген болса, сол 40 сағаты үшін өзінің төлемдерін алады. Наурыз айында енді бізде коронавирус індеті ондай көп болған жоқ. Бірінші жағдай бізде 27 наурызда тіркелген болатын, соған байланысты енді толыққанды төлемдер жүргізілмеген шығар. Бірақ сәуір айынан бастап барлық медициналық қызметкерлерге өте жақсы төлемдер, қосымша төлемдер жүргізіледі. COVID-19 вирусымен күреске тартылған медицина қызметкерлерінің тізімін денсаулық сақтау министрлігі бекіткені мәлім. Оған енгізілмесе де, маңғыстаулық мамандар үшін жергілікті бюджеттен 76 миллион 641 мың теңге қаралып отыр. Аймақ әкімі шешімімен бөлінген бұл қаржы осы демалыс күндеріне дейін берілуге тиісті. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Ақтау, хабар 24. Алматыда COVID-19-ға күдікті және олармен қатынаста болған адамдарға арналған модульдік аурухананың құрылысы сақ қорғандарына зиянын тигізбейді. Бүгін қала әкімінің орынбасары Ержан Бабақұмар құрылыс алаңында болып, жұмыс барысымен және тарихи кешендердің жағдайымен егжей-тегжейлі танысты. Құрылыс кезінде тарихи ғимараттар мен археологиялық құндылықтардың сақталуын қамтамасыз ететін заң талаптары міндетті түрде орындалу керек екенін айтты. Қала әкімінің орынбасары Алматы аумағындағы сақ қорғандарын одан әрі дамыту кеңесін құруды ұсынды. Оның құрамына археологтар мен тарихшылар кіреді. Қазір кезде біз немен толық таныстық жоспарымен. Бұл қорғандардың аурухананың құрылысынан ешқандай қауіп жоқ. Өйткені бізде мынау шегара аймағы деген болады. Қорғанға дейін қазір ол 200 метрден асып жер бар. Застройка. Қорған кешені тарихи мәдени қордың бас жоспарына сәйкес қорғалуда. Талапқа сай шекаралық арақашықтық сақталған. Қорғандар кешенінде ешқандай құрылыс жүргізіліп жатқан жоқ. Жалғастырайық. Қарағандыда құлаған МиГ-31 ұшағының қолдану уақыты келесі жылы аяқталу керек еді. Ол 1991 жылы Ресейдің Нижний Новгород қаласында шығарылған. Қазір апат себебі анықталып жатыр. МиГ-31 ұшақтары тексеріс аяқталғанша ұшырылмайтын болды. Бұл туралы әуе қорғанысы күштерінің бас қолбасшысы Нұрлан Орманбетов хабарлайды. Жалпы әскери ұшақты тәжірибелі ұшқыштар басқарған. Олардың жедел әрекеті арқасында ұшақ елді мекеннен ары құлады. Ұшқыштардың бірі қауіпті, екіншісі орташа ауыр жағдайда.
Белгілі болғандай, ұшақ әуеге жіберілмес бұрын тексерілді, ақау болмаған. Экипаж мүшелері де медициналық-психологиялық тексерістен өткен. Соған қарамастан апатқа сыртқы әсер адами фактор не ұшақтың ақаулығы себеп болуы мүмкін дейді мамандар. После проведения подведения итогов комиссияның тексеру қорытындысын шығарғаннан кейін МиГ-31 ұшақтары қайтадан ұшырылатын болады. Ал апаттың нақты себебін анықтауға өндіруші кәсіпорын өкілдері де қатыстырылатын болады. Бұл ұшақ 2013 жылы кешенді жөндеуден өтті. Пайдалану мерзімі келесі жылы аяқталу керек болатын. Жоспарлы ұшу барлық дайындықтан кейін жүзеге асырылған. Оған қоса әскери салада ескі әуе техникасы деген түсінік болмайды. Себебі барлық техника уақытылы жөнделіп отыратын айта кетейін. Қарасай ауданындағы К-25 деп аталатын тоған суға толып, жақын маңдағы тұрғындарды әбігерге салды. Себебі бұндағы су деңгейі көтерілетін болса, маңында орналасқан бөгетті де шайып кетуі мүмкін. Сондықтан оқиға орнына құтқарушылар мен сүңгушілерден құралған жедел топ барып қауіпті сейілтті. К-25 деп аталатын тоғанның бас қайдыңға су жіберіп тұратын жолдары бетонмен және темір терсектермен бітеліп қалған. Тоған суының шамадан тыс көтерілуіне негізгі себеп осы болса, екіншіден бірнеше күн толасы жауған жаңбырда қауіп төндірген дейді мамандар. Құтқарушы сүңгушілер екі күн бойы 4 метр тереңдіктегі құбырдың жолын ашты. Әйтпегенде бұл тоғаннан көтерілген су жақын маңдағы бөгетке дейін жетіп, шамалған станциясы Жетісу, Елтай сынды елді мекендерді лай су басу қаупі туындаған. Қостанайлық ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілер көктемгі егіс науқанында жасыл дәлізбен қамтамасыз етіледі. Бүгін түнде облыс карантинге жабылды. Аудандарға кіріп шығатын аумақтарда қосымша блок бекеттер орнатылды, бірақ дала жұмыстарына жұмылдырылатын адамдар мен техника олардан кедергісіз кезектен тыс өте алады. Ол үшін ауыл шаруашылығы техникалары Сергек базасына енгізіліп, әр қожалық бойынша қызметкерлер тізімі әзірленеді. Биыл аймақтағы 5 миллион гектардан аса алқапқа дәнді дақылдар себу жоспарланған. Әр тараптандыру шараларда қарқын алады. Күнбағыс, рапс, зығырдың көлемі 700 мың гектарға ұлғайтылады. Көктемгі науқанды өткізуге арзандатылған бағамен 71 мың тонна дизел отыны бөлінді. Сондай-ақ шаруаларға қаржылай көмек те қарастырылған. Көктемгі дала жұмыстарын несиелеу мақсатында аграрлық кредит корпорациясы арқылы жалпы 24 миллиард теңге көлемінде қаражат бөлінді. Бүгінгі таңда 21 миллиард теңге көлемінде өтімдер берілді. Тиісті тауар өндірушілерге 18 миллиард көлемінде тиісті қаражат бөлінді. Шығыс Қазақстандағы тұрақтандыру қорында азық түлік жеткілікті. Дәл қазір қоймада 9,5 мың тонна көкөніс сақтаулы тұр. Салаға жауапты мамандар осы қордан көкөністі күнделікті жөнелтіп отыр. Картоп пен сарымса, қырыққабат пен сәбіз сияқты негізгі көкөніс түрлері Семей мен Өскеменде 79 әлеуметтік дүкенде саудаланады. Бағасы нарықтағыдан арзан. Сонымен қатар төтенше жағдайға байланысты тұрақтандыру қорына 3 мың тоннаға жуық ұн, күріш және ұннан жасалған азық түлік алынады. Қазір қоймада сәуір айының соңына дейін жететін сәбіз бен қырық қабат бар. Ал картоп мамырдың 15-ні дейін жетеді. Сапасын күнделікті бар өз көзімізден көріп тексеріп отырмыз. Әзірше тұтынушылардың ешқандай шағымы жоқ. Осы ретте атап өту керек, төтенше жағдай режимін бұзуға қатысты жедел тергеу қызметі, әлеуметтік маңызы бар азық-түліктің қымбаттауы және тосқауыл бекетіндегі заң бұзушылықтарға қатысты шұғыл ақпарат онлайн режимде қолжетімді болады. Төтенше жағдайда сыбайлас жемқорлықтың алдын алу мақсатында Антикор Ньюс жобасы іске қосылды. Сондай-ақ сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі жұмысының қорытындысы апта сайын органның ресми сайтында және әлеуметтік желідегі ресми парақшаларда жарияланады. Ал Алматыда әскери қызметкерлер көшелер мен ғимараттарды дезинфекциялау жұмыстарына кірісті. Олар залалсыздандырудың екі әдісін қолдануда, яғни ертіндіні жекелеген құрылғылар арқылы немесе үлкен техника көмегімен шашуда. Бұл ертінділерде химиялық белсенділік жоғары болғанмен оның адамға еш зияны жоқ, дейді әскерилер. Алматы гарнизонының сарбаздары бүгінгі дейін 4 мыңнан астам нысанды залалсыздандырған, ал дезинфекциялау жұмыстарына 2 мыңға жуық адам тартылды. SkinWood көп салалы компаниясының мамандары елде төтенше жағдай жарияланғалы маска тігуге кірісті. Ұялы телефонға қажетті аксессуар әзірлеп, көлікке қызмет көрсететін серіктестіктің негізгі жұмысы карантин кезінде тоқтаған. Содан сәуірдің басында бұл компания бетперде әзірлеуді ұйғарып, әкімдікпен келісім жасасқан. Қазір SkinWood-та күніне 100 мың дана маска тігіледі.
Әкімдіктің шешімімен қаладағы бір қонақ үй уақытша тігін цехына айналған Skinwood жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің өкілдері осы жерде маска тігет. Күніне 100 мыңдан аса әзірленеді. Қоймасының өзінде 300 мыңнан аса бетперде тұр. Осы жергілікті мекенге халыққа аптекалар сеттер арқылы осы маскаларды таратуға бүгінгі таңда біздің компаниямыз жергілікті әкімшілікпен атсалыса отырып келісім шарт қойылды, меморандум. Айына 3 миллионға жуық маска шығаруға дайын отырмыз. Skinwood басшылығы қызметкерлерін 4-5 күнді маска тігуге үйреткен. Арнайы қондырғылар сатып алған. Бір ауысында 40 адамға дейін еңбек етеді. Соның бірі Қайролл Әбішев, дизайнер. Өзінің жеке компаниясы бар. Белгілі өнер адамдары мен спортшыларға киім тігеді. Карантин кезінде жұмыстары тоқтаған соң уақытша осы серіктестікке келіп қосылыпты. Әлем жұлдызы біздің Димаш Құдайбергенге біз киім тіккен бірінші образын тігіп бергенбіз. Содан енді жұмыс отырған соң осы командамызбен осы жерге келіп бір-екі күнде осы масканы тігуге қолымызды жаттықтырдық. Бұл бір реттік маскалар. Талапқа сай тігіледі, үш қабаттан тұрады. Қорғаныш затын қаладағы дәріханалардан 118 теңгеге сатып алуға болады. Қазірдің өзінде шаһарда маска тапшылығы сезіліп жатқан жоқ дейді мамандар. Қорған Төреғожа, Айбын Құсанбек, Хабар 24. Карантин жағдайында кәсібін тоқтатқан Панфилов ауданының іскер әйелдері де бірігіп бетперде тіге бастады. Осылайша кәсіпкерлер жұқпалы аурудың алдын алуға үлес қосып, жерлестеріне жәрдемдесіп жатыр. Қорғаныш құралын дайындау үшін олар сән салондарының бірін тігін цехын айналдырған. Ондағы ісмерлер бүгінгі күнге дейін 1500 медициналық маска тіккен. Волонтерлер оны ауыл тұрғындарына тегін таратыпты. Сонымен қатар 30 жанұяға азық түлік үлестірген. Бұдан бөлек нәзік жандылардың әрбірі тұрмысы төмен бірнеше отбасын өз қамқорлығына алып, қажет заттармен қамтамасыз етіп келеді. Алдын қаптада 400 отбасыға тағы да азық түлік таратсақ па деп. Сосын ол кісілерге тегін маска. Ауылды жерлерде аптека болмайды, бізде көбінесе сол кісілерге тегін маска берсек пе екен деп жоспарлап отырмыз. Қазіргі мына қиын коронавирустың кезінде жұмысшыларымыздың бәріне қамқорлық жасап, шамамыздың келгенінше көмектесіп жатырмыз. Жұмыла көтерілген жүк жеңіл дейді, сондықтан бәріміз осы қиыншылықты бастан өткеріп, жақсы бір нәтижеге жетейік. Ізгілік елшісі, өскемендік жастар осындай жоба ұйымдастырып, төтенше жағдай режимінде қызметтерін тоқтатпаған коммуналдық сала мамандарына қамқорлық көрсетіп келеді. Мәселен, қалада жол жөндеушілердің қарбалас жұмысы қазірден басталып кеткен, күн түн демей көшеде жүрген жұмысшыларға жастар антисептиктер мен бетперделерді тегін таратып шықты. Ол қорғаныш заттарының барлығы да жергілікті жоғары оқу орындары базасында өндірілген бұйымдар. Жалпы шаһарда осы жазда 12 шақырымнан астам көше орташа жөндеуден өтетін болса, 43 мың шаршы метр аумақты қамтитын шұңқырларды бітеу жоспарлануда. Сондықтан осы межені уақытылы әрі сапалы орындап шығу жол үстіндегі қарапайым жұмысшылардың арқасында жүзеге асырылады. Ендеше осындай еңбек иелерінің қауіпсіздігінде үміт қалдырмауымыз керек, дейді белсенділер. Бұл қазіргі жағдайда алғашқы қорғаныс құралдары болып табылады. Сондықтан алғыстарын айтуда және ізгілік елшісі жобасының негізгі мақсаты осы қайырымдылыққа, мейірімділікке тәрбиелеу және шақыру. Осы тұрғыда осы сәтті пайдаланып барлық азаматтарды осындай игі іс жасауға шақырамын. Біздің қатарымызға қосылса деймін. Карантин кезінде мамандығын өзгерткендер аз емес. Бірінші кезекте сұранысы өскен салаларға басымдық беріледі. Мәселен, кейбір құрылысшылар таксиге, ал кеңсе мамандары курьер қызметіне ауысты. Жалпы 15 наурыздан бері 420 азамат жұмыссыз ретінде тіркелген. Осы үшін таңсық саналған саламен жақын танысқандар жайлы келесі бейнематериалда. 33 жастағы Владислав Гуцев қазір такси жүргізушісі. Павлодар тумасы карантинге дейін құрылыс саласында инженер болып қызмет еткен. Үш баланың әкесі. Жолдасы декреттік демалыста. Санитарлық талапқа сай көлігін күніне 2 мәрте дезинфекциялап тұрады. Карантин тәртібі енгізілгенге дейін шағын құрылыс компаниясында қызмет еттім. Шектеу шарасына байланысты біраз маман ақысыз еңбек демалысына шығарылды. Кейбірі жұмыстан өз еркімен кетті. Олардың қатарында мен де бармын. Артынша такси қызметіне келіп, күніне 20 тапсырыс қабылдайым.
Таксиге сұраныс шамамен 50%-ке өскен, дейді сала мамандары. Осыған байланысты жүргізушіге қойылар талап та күшейтілді. Мәселен, қызметке жасы 55-тен асқандар қабылданбайды, өйткені олардың вирус жұқтыру ықтималдылығы жоғары. Сондай-ақ жұмысқа темір тұлпармен бірге орналасқысы келетіндердің көлігі ақ түсті болу керек. Ал зауыттан шыққан уақыты 2015 жылдан ерте болмауы қажет. В первую очередь, это знание города. Бірінші кезекте жаңадан келген такси жүргізушісі қалай көшелерін жақсы білу керек. Екіншіден тәжірибе өтілі 3 жылдан кейін болмауы шарт. Медициналық анықтамасына да мән береміз. Бұрын әуе билеттерін сатумен айналысқан Әлден Мұхамедғали курьер мамандығына уақытша ауысты. Оның жаңа салаға әбден машықтанып алғаны соншалық онлайн берілген әр тапсырысты уақытылы орында отырады. Первое время было сложно, да, вот повторюсь. Алғашында қиын болған жасырмайым, бірақ уақыт өте келе үйренісіп кеттім. Таңғы сағат 10-нан кешкі 8-ге дейін жүрем. Күніне кем дегенде 15, көп дегенде 25 тапсырыс түседі. Басында вирустың барына сенің кремей қарадым. Кейін әлемде болып жатқан жағдайды ескеріп, қамдана бастадым. Әр жеткізілімнен кейін қолымды антисептикпен жуып отырам. Осылайша қалалық жұмыспен қамту орталығына шамамен 3,5 мың азамат жұмыссыз ретінде тіркелген. Оның 700-ден астамы тұрақты жұмысқа орналастырылды. Жалпы қазір қала бойынша 2 мыңнан астам бос жұмыс орны бар. Оның ішіндегі көп жағдайда жаңағы медбике қызметкері, сосын супермаркеттер, оның ішінде кассир, охранник, сосын жаңағы құрылысшылар. Сосын бүгінгі күнде жағы үйге тамақ тасу, үйге жеткізу ретінде алып келінген сондай қызметкерлер ретінде жұмыстар қажет болып жатыр. Айта кеткен жөн, карантинге байланысты жұмысынан қысқартылған 800-ге жуық азамат жәрдемақы алуға өтініш білдірген. Мейірлан Алтынбек, Наурыз Базаров, Әлібек Әлиев, Хабар 24, Елорда. Алдағы екі аптада отандық ғалымдар коронавирустың Қазақстанда тараған түрін атап көрсете алады. Айта кетерлігі, Уханьда пайда болып әлемге тараған вирус түрлі өзгеріске ұшырауы мүмкін. Бұл болмашығана өзгерістер десе де ұлттық биотехнологиялар орталығының басшысы Ерлан Раманқұловтың айтуынша, қазақстандық екпені жасамас бұрын әуелі оның қай түрі елімізде тарағанын анықтап алу маңызды. Осы үлгіге қарабақ, вирустың Қазақстанға қай елден келгенін айта аламыз. Қалыпты жағдайда тиімді вакцинаны дайындау үшін ондаған жылдар сарп етіледі. Вакцинаны әзірлеу бөлекте, ал оны сынау бір бөлек. Сынағанның өзінде алдымен вирусты жұқтырып, одан кейін екпені салдыруға рұқсат берген еріктілерге егу қажет. Осылай ғана оның қорғаныс қасиетін зерттей аламыз. Бұл өте ауыр және ұзақ уақытты қажет ететін процесс. Кей трансұлттық компаниялар сынақты бір жылда өткіземіз дейді. Бұл күні-түні тестілеуді қажет ететін қауырт жұмыс екенін түсіну керек. Қазіргі таңда ұлттық биотехнологиялар орталығы вирусқа қарсы екпенің 4 түрін әзірлеуде. Оның екеуі векторлық, қалған екеуі суббірліктік саналады. Вирус бөлшегінің екпеге қосу тәсілі әртүрлі болғанымен қос түрі де тиімді көрінеді. Жалпы бүгінгі таңда әлемде 4 вакцина клиникалық сынақтан өтсе, тағы 74-ті осы сынаққа дейінгі зерттеуден өтіп жатыр. Енді шетелден бірер ақпар. Француз ғалымдары коронавирустың қандай температурада жойылатынын анықтады. Оның инфекциялық белсенділігі 92 градус температурада 15 минут бойы қыздырғанда толығымен жойылады екен. Эксперимент COVID-19 жұқтырған африкалық жасыл маймылдың бүйрек жасушаларында жүргізілді. Алдымен мамандар вирусты 1 сағат бойы 60 градуста қыздырған, бірақ соған қарамастан белсенділігін сақтап қалған. Температура тек 92 градусқа жеткенде ғана вирус жойылды. АҚШ мемлекеттік хатшысы Майкл Помпео түрлі елдердің тілшілерімен телефон арқылы брифинг өткізді. Осы ретте Хабар 24 арнасы да сауал жолдаған еді. АҚШ визаға тапсырылатын құжаттар тізіміне денсаулық жөніндегі анықтаманы енгізе ме деген сұрақ қойдық. Мемлекеттік хатшы коронавирус пандемиясы аяқталғаннан кейін елге кіру ережелері өзгеруі мүмкін екенін жасырған жоқ. Оның айтуынша, шекаралардың ашылуы мен қалыпты тіршілікке оралуы барлық мемлекеттерде елге келіп кету ережелерінің қайта қарастырылуын қажет етеді. Бұл азаматтарының қауіпсіздігіне кепіл болмақ. Дегенмен АҚШ билігі әлем бойынша саяхатшылар саны мен сауда көлемі азаймай 2019 жылдың деңгейінде қалатынына үмітті. Сұрақтарыңыз жақсы. Көптеген елдер шекараларын жауып, ұшақтардың қатынасын тоқтатты.
әлем қалпына келе бастағанда әр жеке елдің, әр бір азаматын қалай қорғап алуға болатынын мұқият ойластыруымыз қажет және бұл бағыттағы қимылдарымызды үйлестіруге тиіспіз. Не істеу және елге келу үшін қандай талаптар болуы керектігін түсінуіміз керек. Қазір осы мәселені қарастырып жатырмыз. Тиісті шешімдерін табу үшін серіктестерімізбен бірлесіп жұмыс істейміз. Ол әр елдің ерекшеліктеріне сәйкес әр түрлі болуы мүмкін. Жас қазақстандық және британиялық ғалымдар COVID-19-бен күрес жолдарын талқылады. Онлайн конференция тұрақты даму және инновациялар бойынша Орталық Азиялық ғылыми форумның аясында Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті елбасы қорының қолдауымен өтті. Биотехнология ұлттық орталығының бас директоры Ерлан Раманқұлов өсімдіктердің вирустарын індетпен күресте пайдалануды ұсынған. Ал Қазақстан медициналық жастар ассоциациясының негізін қалаушы Кардиф университеті офтальмология саласы бойынша докторант Мұхит Құлмағанбетов COVID-19-дың сыртқы мембранасын ем үшін және вакцина есебінде пайдаланып көруге шақырды. Сессияға Ұлыбританияның жетекші университеті Дандидің ғылыми қызметкері Никола Дарлинг модератор болды. It's very interesting and very enjoyable. Бүгінгі сессия өте қызықты әрі әсерлі өтті, өткені әртүрлі ғылым өкілдерінің бір жерде ой бөлісуі өте сирек болатын жағдай. Қазақстан және Біріккен Корольдік ғалымдарының әріптестігі өз жемісін берері сөзсіз. Айта кету керек, бұл Ұлыбританиядағы студент-докторанттардың қазақстандық қауымдастығы ұйымдастырып отырған үшінші форум. Пандемияға байланысты шара бұл жолы онлайн өткізілді. Медицинадан бөлек жас ғалымдар гендерлік теңдік, роботты техника, білім, энергетика тақырыптарын талқылады. Уханьда коронавирустан қайтыс болғандар саны өзгерді деп хабарлайды Синьхуа агенттігі. Вирустан көз жұмғандар саны 3869 адамға жетті. Осы қалада барлығы 503333 адам коронавирустық инфекцияны жұқтырса, соңғы деректер бойынша бұл көрсеткішке тағы 325 факты қосылып отыр. Құзырлы органдар мұндай айырмашылықты індет басталғанда көптеген пациенттердің медициналық ресурстардың жетіспеуінен үйде қайтыс болғанымен түсіндіреді. Ал медициналық қызметкерлер жұмыстың тым көптігінен жаңа деректерді хабарлап үлгермеген. Мұндай статистикалық сәйкессіздік инфекцияны емдеуге жұмылдырылған медициналық мекемелердің көптігінен де болуы мүмкін. Ұлыбританияда соңғы бір тәулікте COVID-19-дан 861 адам қайтыс болды. Осылайша елде коронавирустан ажал құшқандар саны 13700-ге жетті. 103093 адам қауіпті кеселді жұқтырып алған. Эпидемияны бақылауға алалмай отырған билік бұл орайда оқшаулану режимін тағы 3 аптаға созатын болды. Кеселді жұқтыру деректері азаймай тұр. Сол үшін жеке оқшауланып, бір-бірімізден тиісті қашықтықты сақтау өте маңызды. Бұл шараны жеңілдетеміз деп, жағдайды ушықтырып алуымыз мүмкін. Сондықтан үкіметте кеңесе отырып, карантин шектеулерін тағы 3 аптаға қалдыратын болдық. Францияда антирекорд. Коронавирустан соңғы тәулікте 1438 науқас көз жұмды. Ажал құшқандардың жалпы саны 17920-ға жеткен. Одан бөлік Франциядағы Шарль де Голь әуе тасымалдағыш кемесінде 703 теңізшіден қауіпті кесел анықталып отыр. Франция президенті карантин режимі 11 мамырға дейін созылады дейді. Бұл уақытқа қарай мектептер мен дүкендер қайта ашылуы мүмкін. Политикмен парлан, я думаю, что это было анонсировано. Саяси тұрғыдан қарағанда мектептерді ашу әлі ерте, қазіргі таңда бұл өте қауіпті. Ал оқушыларға алаңдайтын болса, қашықтықтан оқыту жүйесін жақсылап ойластыру керек еді. Себебі жағдай төмен отбасылардың балалары онсыз да сабақ оқи алмай отыр. Жағдай Италияда да мәз емес. Соңғы бір тәулікте тағы 3800 адамнан індетті жұқтыру дерегі тіркелді. Ал ажал құшқандар саны біртіндеп төмендеп келеді. Үкімет бұған оқшауланудың қатаң түрін енгізу себеп деп отыр. Сондай-ақ кеше вирустан байып, олжаға кенелгісі келетіндер тұтқындалды. Италия полициясы заңсыз түрде елге 400000 бетперде әкелген топ мүшелерін ұстады. Айта кетейік, Италияда коронавирустан көз жұмғандар саны 22170 адам, жұқтырғандар 168941.
Жапония билігі төтенше жағдай режимін бүкіл ел аумағына енгізді. Бұл қадам сәуірдің соңы мен мамырдың алғашқы күндеріне қатар келетін мерекелерге байланысты қабылданып отыр. Яғни тұрғындардың көршілес аудандарға қатынау тоқтатылады. Карантин 6 мамыр күні аяқталады деген жоспар бар. Айта кетейік, бұл мемлекет үлкен жетілік елдер арасында карантин жарияланбаған жалғыз ел еді. Бірақ соңғы аптада коронавирусты жұқтырғандар саны күрт өсіп 8600 адамға жеткен. Әр штат губернаторы пандемияға қатысты шектеу шараларын жеңілдете алады. АҚШ президенті Дональд Трамп осылай деп мәлімдеді. Оның айтуынша карантиннің тым ұзаққа созылуы денсаулық сақтау жүйесіне үлкен шығына келмек. Сондықтан жақын арада 29 штат карантин режимін тоқтатуы мүмкін. Бұл мүмкінді COVID-19-ға қатысты белсенді тестілеу өткізіп, жұқтыру саны төмендеген аймақтарға тікелей қатысты болмақ. Жалпы, үш кезеңнен тұратын жоспарға сай, әрбір 14 күн сайын біртіндеп мектеппен кәсіпорындар ашыла бастайды. Айта кетейік, соңғы ақпар бойынша ақшта 600 мыңнан астам адам індет жұқтырып, 31 мың тұрғын вирустан ажал құшқан екен. Трамптың айтуынша, Америка вирусты жұқтырудың шарықтау шегінен өтіп кетті. 2020 жылдың 1-90-ы Қытайға соңғы жарты ғасыр ішіндегі рекордты рецессия келді. Елдің ішкі жалпы өнімі қаңтар наурыз айларында 6,8%-ке түсіп кеткен. Көрсеткіштердің құлдырауына кәсіпорындардың сауда орталықтарының жабылуы және коронавирусқа қарсы күрес салдарынан туризмнің тоқтауы негізгі себеп болды. Бұл Қытай экономикасының 1992 жылдан бергі, яғни соңғы 28 жылдағы алғашқы төмендеуі. Қытай Халық Республикасының статистика жөніндегі мемлекеттік басқармасының өкілі дәл осы жылдан бері Қытай өзінің негізгі экономикалық көрсеткіштерін жариялай бастағанын айтады. Наурыз айында жұмыссыздық деңгейі 6%-ке жақындаған. Дегенмен халықаралық валюта қоры 2020 жылдың қорытындысы бойынша Қытай экономикасының өсу қарқыны 1,2%-ке жетеді деп болжайды. Союз МС 15 ғарыш кемесі жерге оралды. Бортта 3 адам болды. Олар ресейлік ғарышкер Олег Скрипочка, сондай-ақ НАСА астронавты Эндрю Морган мен Джессика Мейер. Жалпы алғанда экипаж ғарышта 1 жылдан астам уақыт өткізді. Кеме Қарағанды облысына қонды. Халықаралық ғарыш станциясында әлі 2 ресейлік ғарышкер және 1 НАСА ғарышкері жұмысты жалғастыра бермек. Бұған дейін ғарыш кемесін станциядан ажырату кезінде апаттық сигнал іске қосылған еді. Оның себебі әлі белгісіз. Әзірге айтарымыз осы, ден қойып тыңдағандарыңызға рахмет.